Батыс Еуропа елдерінде табыс салығы 55%-ға дейін жетеді. Бұған тұрғындардың көңілі толмайтыны белгілі. Дей тұрғанмен халық әлеуметтік тұрғыда толық қамтылған және жүйе үздіктер қатарында. Ал сарапшылар салықтың төмен болуы шетелден инвестиция тартуға қолайлы екенін айтады. Еуропада ең көп табыс салығын төлейтін елдердің қатарында Дания, Франция, Австрия, Португалия, Швеция, Бельгия бар. Бельгияда көрсеткіш 25%-дан бастап 50%-ге дейін жетеді. Ол азаматтың табысына қарай бөлінеді. Бұдан бөлек қызметкер әлеуметтік сақтандыру қорына жалақысының 13%-ын аударуға міндетті. Сонымен қоса корольдікте жылжымайтын мүлік мұрагерлері үшін жоғары салық қарастырылған. Кейде ол тіпті үй құнының 70%-на дейін жетуі мүмкін. Табыс салығы жоғары елдердің қатарында Австрия бар. Мұнда оның көлемі қызметкердің жалақысына қарай 55%-ға дейін жетуі мүмкін. Есесіне мемлекетте азаматтарға қолдау көрсету деңгейі жоғары. Елдің әлеуметтік жүйесі әлемдегі ең үздіктердің бірі саналады. Австрияда католик шіркеуінің қызметкерлеріне шіркеу салығы бар. Ит иесіне де салық салынады. Одан түскен ақша төрт аяқтыларға қатысты қызмет пен инфрақұрылым шығындарын өтеуге жұмсалады. Австрия Еуропада тау шаңғы спорты бойынша ең танымал елдің бірі. Онда жыл сайын аяқ қолын сындырған 150 000 демалушы жергілікті ауруханаларға түседі. Бұл емханалар үшін қосымша шығын. Сондықтан билік демалушылар арасында гипс салығын міндетті төлемедіп енгізген. Ал Еуропада ең төмен салық Румыния, Болгария, Босния және Герцеговинада. Мұнда табыс салығы 10% шамасында. Өйткені Батыс Еуропамен салыстырғанда бұл елдерде өмір сүру құны арзан. Сонымен қоса сарапшылар төлемдердің төмен болуы шетелдік инвесторлар үшін қолайлы екенін айтады.